жылына екі рет үй аралау, жаңа 0 жас пен 18 жастың аралығындағы балалардың жаңа тізімін жазып шығамыз. Мұғалім үй аралай ма, бала оқыта ма? Министр не дейді? Сонда көрсеткен екен, егер мен өскенде осы анамның, әжемнің бақытты болғанын қалаймын, үлкен үй салып беремін. Орындалмаған арман, көл қақ кеткен 7 жасар Айнар бүгін мәңгілік мекеніне аттанды. Жердің проблемасы айтса таусылмайтын проблема. Қадыры қашқан құрамыз Алма іргесіндегі ауылда шешілмеген шаруа шаш етектен. Салам, Қазақстан! Қазақ жерін түйемен аралап жүрген Жиханге шетелдік мейманның сапары 8 айға жоспарланды. Армысыздар, Қазақстан ұлттық арнасында Қазньюс. Қайырлы кеш, студияда Маралбек Сағынғанов және Гүлназ Ауданбаева. Елімізде отандық бизнесті дамыту үшін тиісті шаралар жасалғанмен шағын және орта бизнесте инновациялық өнімнің үлесі өте төмен деңгейде. Бұл Сенат төрағасы Қасым-Жомарт Тоқаевтың пікірі. Бизнестің құқықтары мен мүдделерін қорғауды заңнамалық тұрғыдан қамтамасыз ету тақырыбына арналған парламенттік тыңдауда ол ұлттық экономиканы әртараптандыру туралы айтуға әлі ерте екенін жеткізді. Елімізде әлі күнге дейін үлкен бизнестің үлесі басым, әсіресе мұнай және тау-кен металлургия секторларын айтуға болады. Шағын және орта бизнестің жалпы ішкі өнімдегі үлесі 25%. Бұл кәсіпорындар сауда-саттық және ауыл шаруашылығы салаларында жұмыс істеуде. Міндеттердің орындалуы мемлекеттің экономикадағы үлесін жалпы ішкі өнімнің 15%-ына дейін төмендетуге, ал шағын және орта бизнестің үлесін жалпы ішкі өнімнің 50%-ына дейін ұлғайтуға септігін тигізуі тиіс. Бұл стратегиялық маңызы бар міндет. Цифрлы Қазақстан бағдарламасының жобасы үкіметке мамыр айында ұсынылады. Бүгін мемлекет басшысының жолдауында белгіленген міндеттерді іске асыру тетіктері жөнінде баяндаған ақпарат және коммуникациялар министрі Дәурен Абаев осылай мәлімдеді. Сондай-ақ ведомство басшысы 2020 жылға дейін елдегі 1100-ге жуық ауыл оптикалық талшықты желімен қамтамасыз етілетінін айтты. Бұл енді облыс орталықтарынан тыс қар жатқан елді мекендердің 2 миллионға жуық тұрғыны интернетті емін-еркін пайдаланады деген сөз. Елбасы үкіметтің алдында цифрлық Қазақстан бағдарламасын қабылдауын тапсырды. Осы арқылы цифрлық индустрияны, IT саланың дамыту мәселелері жолға қойылуы керек. Ақпарат және коммуникациялар министрлігі бүгінгі күні бұл бағытта үлкен жұмыстар атқаруда. Атап айтқанда, мемлекеттік бағдарламаның жобасын үкіметке осы жылдың мамыр айында енгізуді жоспарлап отырмыз. Мәслихат хатшысына төраға лауазымын беру, мәслихатқа сайланғандарды жұмысынан босатып, толыққанды депутаттық қызмет беру және заң шығарушы өкілеттікті тек қана парламенттің құзырына қалдыру. Бұл Қазақстан 2050 жалпы ұлттық қозғалысының конституциялық реформаға қатысты берген ұсыныстары. Ұйым өкілдері президент үндеуінен кейін аймақтарды аралап келіп, бүгін Қазақстан ұлттық арнасының қолдауымен қорытынды жиын өткізді. Заңгер сарапшылардың қатысуымен өткен еркін алаңдағы ашық талқылау жайында келесі бейне материалда. Конституциялық реформаға қатысты айтылған ұсыныстардың бірі партиялық тізімнен бөлек бір мандатты сайлауды өткізу. Өйткені ұстанымы ешбір саяси ұйыммен сәйкес келмейтін жеке тұлғалар бар. Халық атынан жеке өз сайлауға түскісі келеді. Осы мақсатта 50-50 шарты ұсынылды. Парламентке сайланатындардың 50%-ы партия атынан, 50%-ы жеке мандат. Бұл әзірге ұсыныс. Бірақ конституциялық реформаның басты мақсаты халық билігін жетілдіру, яғни халықтың қолына әкім министрлерді тәртіпке шақыратын тетіктерді реттеп беру. Бұл мынадай жүйе арқылы жүзеге асады. Халық өзінің таңдаған партиясына, депутаттарына дауыс береді. Жеңіске жеткені парламентке өтеді. Осы жерде парламент үкіметті жасақтауға ықпал етеді. Үкімет басшысы өзінің министрлерін тағайындау кезінде парламент мәжілісімен ақылдасады, кеңеседі. Осы жерде екінші жүйе пайда болады. Үкімет парламент алдында есеп береді, ал парламент халық алдында жауап береді. Бұл жерде халық өзі сайлаған депутаттары арқылы үкімет жұмысына бақылау жүргізе алады. Яғни билікті құраушы халық. Елбасының жасап жатқан реформалардың негізгі мақсаты осы. Халықтың жағдайын дұрыстау, әлеуметтік жағдайды дұрыстау, әкімдерді, министрлерді халыққа жұмыс еткізу. Сөйтіп, бір жағынан, екінші жағынан депутаттар мен халықтың арасында сол қарым-қатынастарды күшейту.
Сондықтан осыған бағытталған реформалар, басқа ешқандай мақсаты жоқ. Жалпы жиын қызу пікірталасқа толы болды. Қазір халық арасындағы белсенділік жоғары, кез келген реформаға бейжай қарамайды. Сол себепті әртүрлі сала бойынша ұсыныстар әлі де түсіп жатыр. Мәселен, Астана қаласы бар. Астанада үш үлкен аудан бар. Соның әкімдерінде сол ауданда бюджет жоқ. Егер де бір мәселені ауылдағы жаңағы бір үйдің көшесі суға басса, екі басқа нәрсе болатын болса, ол тек қана қаланың әкімдігіне барып қана жалынып, солардың мәслихатына шешімімен бір бюджетті өзгертуге құқығы бар. Бұндай дүние жүзінде тәжірибе жоқ. Мәселен, дамыған мемлекеттерде, былай енді образын айтқанда, көшенің де бюджеті бар, мектептің де бюджеті бар. Мәселен, бүгінге дейін Қазақстанның заңгерлер одағына 60-қа жуық ұсыныс түскен. Оның барлығы хатталып, президент әкімшілігіндегі жұмыс тобына жіберілді. Жалпы, Қазақстан 2050 қозғалысының да басты мақсаты осы. Басты мақсат мына заңгерлерді, басқа да эксперттерді жинап, талқылауды жасадық, қоғамнан бүкіл ойларын алдық. Осы талқылаудың негізі сол демократиялық қоғамның көрсеткіші деп айтуға болады. Себебі әр адам екі жақтан да, барьердің мына жағынан да, мына жағынан деп айтамыз ғой, сол барьердің екі жағынан да өздерінің ойын беріп жатыр. Бұған дейін елімізде тек қана экономикалық реформалар жүргізілді. Енді оған қоса саяси реформалар қатар жүреді. Тек жүйе дұрыс құрылса, саяси және экономикалық реформаларды қатар жүргізуге бүгінгі қоғам толық дайын. Ғабит Ұзақбай, Мақсат Тастенбеков, Дархан Әлібек, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Мұғалім дегенде ойға келетін бейне қандай? Бұл енді біріншіден басын қағаздан көтермейтін адам, екіншіден қоғамдық жұмыстарға ниетсіз, бірақ араласу керек тұлға. Үшіншіден мұғалімнің міндеті деген заң болмаса да үйді-үйді аралап, оқушылардың құжатын түгендейтін азамат. Осылай жүріп ұстаздар бала оқытуға да уақыт табады. Білім және ғылым министрі Ерлан Сағадиев мұғалімдерді қағаз басылықтан арылтамыз деп тағы да мәлімдеді. Ведомствоның алқа мәжілісіне қатысқан тілшіміз Дулат Жексенбайұлы жалғастырсын. Қазір баланы мектепке беру шетелге шығудан да қиындап кетті. Себебі көп құжатты талап етеді. Ал осының барлығын жинау тікелей мұғалімнің міндеті. Қажетті құжаттарды атамай-ақ, мұғалімнің алтын уақытын қор ететін кейбір қағаздарға тоқталса, оқушының жеке құжаттары, психологиялық карта мен ата-анасының жұмыс орнынан қағаз. Онымен қоса тіркелу бар. Міне, осының барлығын мұғалім бір өзі жинауы керек. Тарих пәнінің мұғалімі Бағлан Өміровтің жұмыстағы жарты күні қағаз толтырумен өтеді. Одан қалды қоғамдық жұмыстарға еркінен тыс тартылып, оқу ісінен қол үзеді. Сондай науқандардың еңірісі үйді-үйді аралап, оқушыларды тіркейді. Жылдың басынан бастап жаңағы жылына екі рет үй аралау, жаңа 0 жас пен 18 жастың аралығындағы балалардың жаңа тізімін жазып шығамыз. Жаңа әр мектептің территориясына қарайтын шағын аудандарда мұғалімнің өзінің осы шығармашылық айналысатын, мұғалімнің өзінің осы өзін дамытатын бір бос уақытысы болу керек қой. Министр бүгін бұл мәселенің бір жақты болатынын айтты. Мектеп директорларымен кездесіп, тиісті нұсқаулықтар берген. Мы начнем в первую очередь с обходов. Біз мұғалімдердің баланы тіркеу жұмыстарымен айналысқанын қаламаймыз. Қазір тиісті механизмдерді жолға қойып, бірте-бірте өзге мекемелермен байланыс орнатуды қолға алдық. Әркім өз ісін істеуі керек. Бұл жұмыстар қазір қызу жүріп жатыр. Алдағы 4 жылда мектепке дейінгі мекемелерде кезек мәселесі толық шешіледі деді министр. Сонымен қатар ауыл мектептеріндегі компьютер тапшылығы, интернетке қосылу жұмыстары қолға алынады. Обязательно надо говорить. Надо говорить. Мына жерде өзгерту керек. Мен мынамен келіспеймін. Мынау дұрыс емес. Мынау істемейді мынау. Мысалы, бізге хат жазып, келіп, сөйлеп, оны өте маңызды жұмыс сол. Сосын елге барып, оны айту керек. Мен мына айттым, менің ұсыным. Мен жасаған не ұсыныс? Министр ұстаздарды қағазбастылықтан жақында босатамыз деп сендірді. Енді тек үкіметтің қаулысы болса жеткілікті. Бұл кейінгі жылдары төмендеп кеткен мұғалім мәртебесінің жоғарылауына септігін тигізбек. Дулат Жексенбайұлы, Азамат Кәкенов, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Иә, мұғалімнің шынымен де мәртебесі бүгінде түсіп кетті, ол енді факты. Ал біз баланы үйретуден жалықпаған мұғалімдердің жалпы қадірін біліп жүрміз бе? Ұстаздың сөзін елемей тіпті оларға оқушылардың қол көтеріп жатқан видеоларында көретін болдық қазір. Бұрындары мұғалім бол деп бата берілсе, бүгінгі күні бұл тілекке қуанатындар азайып барады. Бақытжан Омар әрі қарай.
Бұл бүгінгі қазақ мұғалімнің кейіпі. Ұлағатты ұстазды ұлықтаудың орнына оқушылар оны келемеждеп жатыр. Соңғы кезде мұндай көріністерді интернеттен жиі кездестіруге болады. Ғалымда шахтерде бас иетін ұстаздың осы күні халі мүшкіл. Бұрын мұғалім келе жатса ығысып жол беретін жұрт, бүгінде оларды итеріп өтетін жағдайға жетті. Кенже Қадырқызы өмірінің басым бөлігін ұстаздық етуге арнады. 40 жылда жүздеген шәкірт оқытса да бірде біреу бетіме келмеді дейді ол. Оқушыларының дені әлгінге дейін зейнеттегі ұстазын іздеп жүреді. Кенже Қадырқызының бүгінгі басарларына жаны ашиды. Айтуынша, мұғалімдерге бұрынғыдай құрмет жоқ. Үйде отырғанда ата-аналар балаларының көзінше мұғалім туралы әртүрлі пікірді ойда айтады. Біздің кезімізде болса, мұғалім туралы ешқандай жаман сөз айтылмайтынды. Мұғалімнің қылығының бәрі дұрыс, мұғалімнің айтқанын екітпейтінді оқушылар. И сондықтан да мұғалімнің, қоғамның, ата-ананың арасындағы сыйластық бір болып, тәлім тәрбиеде дұрыс жолда болған сияқты. Біз мұғалімдерді біріншіден сыйладық, екіншіден қорқа білдік енді. Қорққанда ол бұландай қорқу емес, енді сыйластықпен бірдей жүрген сияқты болатын, мен өзім ойымша. Жасыратыны жоқ, мұғалім мамандығы қазір қадырын жоғалтты. Ұстаздықта таңдайтындар мүлде азайып барады. Тіпті қазір білім беріп жүрген жас мамандардың өзі басқа кәсіпке ауысып жататын жайттар жиі кездеседі. Оның басты себептерінің бірі жалақының аздығы, құрметтің төмендігі дейді кәсіподақ өкілдері. Мұғалімді алдыменен оның еңбекақысын жақсы деңгейде көтеретін болса, оның мәртебесі өсетін болса, онда сол мамандыққа барам деген балалардың да саны артар еді. Яғни конкуренциялық жағдай туады. Конкуренция болған жерде мықты маманды таңдап алуға және жұмыс жасатуға болады. Бұл сөздің құрамында үш буын бар. Ма, ши, на. Кинода да, өмірде де құрметке ие болған ағайлар да қазір жоқтың қасы. Елімізде мұғалімдердің 85%-ы әйелдер. Ұстаздардың мәртебесін көтеріп, балалардың тәрбиесін түзеу үшін кей кездерде еркек кіндіктілердің тәйт дейтіні жетіспейтін сыңайлы. Бақытжан Омар, Мақсат Тәстенбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Жалғастырайық. Хабар ошасы жоғалып кететін 100 жағдайдың 80-інде азаматтар үйлеріне дін аман оралады. Тәуелсіздіктің алғашқы кезеңінде жылына 7200 адам іздестірілсе, соңғы 1-2 жылда бұл көрсеткіш 3000-нан сәл асып отыр. Жоғалатындардың басым бөлігі нәпақа іздеп отбасын асырау мақсатында басқа қалаға кететіндер. Бұл туралы бүгін Сенаттың комитет отырысында айтылды. Прокуратура мамандарының айтуынша, кейінгі кездері жасөспірімдердің жоғалуы жиілеген. Басты себеп жақындармен тіл табыспау, үйдегі ұрыс-керіс. Өкініштісі, кей жағдайда мұның арты қайғы қаласуда. Мәселен, соңғы 3 жылда жоғалған адамдарға қатысты істердің 600-ден астамы кісі өлтіру мен ұрлау секілді баптарға алмастырылған. Әлі де заңдарда да олқылықтар бар. Осы жұмысты атқаратын мекемелердің жұмысында да олқылықтар бар. Сондықтан біз осыны бүгін жақсы талқыладық. Жан-жақты талқыладық деп санаймын. Осы алдағы уақыттағы келетін заң жобасына тиісті өзгерістер келтіреміз деп санаймын. Алматыда 2 күн бұрын 7 жасар оқушыны көлігімен қағып, оқиға орнынан қашып кеткен жүргізуші ұсталды. Ал қаршадай қыз сол күні ауыр жарақаттан көз жұмған. Бүгін Айнар Дәулеткелдіні туыстары жер қойнына тапсырды. Қайғылы оқиғаның қалай өрбегенін тілші Нұрлан Асқарұлы баяндасын. Нөмірі 185-ші жалпы білім беретін мектептің бірінші е сыныбының оқушысы Айнар Дәулеткелдінің сабақ үлгірімі жақсы болған. Ұстаздары оның зерек әрі алғыр болғанын айтады. Алайда талапты оқушыны көлік жүргізушісі қағып, өмірін қыршыннан қиды. Жақында ғана эссе жазған бала сонда көрсеткен екен. Егер мен өскенде осы анамның, әжемнің бақытты болғанын қалаймын, үлкен үй салып беремін, өте жақсы қызмет істеймін, сондай арманына арман асқақ, өте жақсы қыз еді. Айнардың бұл бала арманы орындалмай қалды. Амал нешік? 7 жасар қызды көлігімен қағып кеткен күдікті болған қайғылы жағдайды былай түсіндірді. Машинамен бір бажан мені баратқан, сол көшеде, Тәуелсіздік көшесінде әйел қызымен шешесі екеу, әйел өтіп кетті. Қызына тоқта деді, қыз тұрды. Тұрған шаулмады, өтіп кетем дедім ба, жасау. Жүгір өтіп шықты, мына айнама соқты ғой. Осылай аяқталып тұрған күдіктіні жергілікті полицияның іздеу бөлімінің қызметкерлері қашып жүрген жерінен қолға түсірген. Ол көлігін Көксай елді мекенінде тұратын жақындарының үйіне жасырып, әліптің артын баққан. Бұл азаматты кеше қылмыстық іс жүргізу кодексінің 128-ші бабының нормалары бойынша қамауға алдық. Бұлтартпау шарасын тағайындау үшін бірер күнде оны міндетті түрде сотқа жөнелтетін болады.
Күдікті жасаған әрекетіне сай қылмыстық кодекстің екі бірдей бабына сәйкес адам өліміне әкелген жол апатын жасаған үшін 345-ші баптың 3-ші тармағы бойынша 7 жылға, оқиға болған жерден бой тасалаған үшін 347-ші бапқа сай 3 жылға бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Қазір құзырлы орган қызметкерлері тергеу істерін жүргізіп жатыр. Нұрлан Асқарлы, Мұратбек Алмасхан, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Мегаполис тұрғын атанғандарына 3 жыл, бірақ көрген күні бұрынғы. Жаңа алматылықтарды ескі проблемалар титықтатты. Көгілдір отын, ауыз суды әр үй өздері тартып алған, көшені қардан тазартуды да өздері ақ қатырып жүр, өздерінің күші жетпей отырған қиындық кәдімгі жол. Көлік жүретін жолдың сапасы сын көтермейді, бұған қоса дұрысы мүлдем жарамсыз десек. Жұрт таңертең жұмысқа, оқушылар мектепке қатынай алмай әуре сарсаңға түсіп жүр. Өйткені екі көлік қарама қарсы келсе не әрі не бері өте алмайды. Әкімдікке наразы наурызбайлықтардың назын Мирас Мұқаш тыңдады. Таңертең және кешке осындай мәселемен бетпе-бет келу Құрамыз тұрғындары үшін үйреншікті жағдайға айналған. Көлік түгілі адам әрең жүретін жолда қалаға қарай қатынау қиямет қайым, ал қалың қар түскенде тіпті қиын. Жердің проблемасы айтса таусылмайтын проблема. Біріншіден декабрь айында, оның алдында бір айдан жарты айда су болмай қалды. Қазір келіп тұрған судың өзі лай, ішуге мүмкін емес тіпті. Оны тұндырып, бірінен кейін бірі сүйтіп отырып, ішіп отырмыз. Ол қандай жағдайда суды жіберіп жатқан белгісіз бізге. Светі жиі-жиі сөнеді. Енді автобус деген мұндай көшемізде автобус жүру мүмкін емес. Сондықтан қалай болғанда да мына жолды жөндеу басқа бірінші проблема болу керек. 500-ден аса тұрғынның бас ауруына айналған жалғыз түйткіл бұл емес. Қазір Құрамыстың 3 бірдей көшесі Қаныш Сәтбаев атында тұр. Олар бұған қуанбаса ренжімейді, алайда аномастика бөлімі де қайда қарап отыр деп налиды. Себеп те жоқ емес, өйткені көше атауынан сүрініп үйді таппай, сандалатын қонақты қоспағанда арнайы қызмет көлігі күнде шатасады. Баламыз ауырып, скорый шақырта қойып едік, жедел жәрдем. Олар көшені таппай, анау ары ішіне деген көшені айланып кеп, ана жерге тығылып қалды. Сол тығылғандан өзіміз барып, жаңағы скорыйды шығарып, ана дәрігерлерді үйге алып келіп, өйтіп біткенше баламыз уже сілесі қатып, уже бір не жағдайға ұшырадық. Қазір бұл жерде тағы да үйлер бой көтеріп жатыр. Жақында жаңа балабақша салынбақшы. Көлік кептелісінің көкесі сонда болады дейді көпшілік. Бұдан басқа баспанасына таза болмаса да ауыз суды өз күштерімен кіргізген. Жыл сайын әр отбасы мемлекетке 70 мыңнан 150 мың теңгеге дейін салық төлейді. Бірақ кәріз жүйесінен жүйкесі күйзеліп, таза судан тарыққан тұрғындар бұдан тағы да қағылатын түрлері бар. Управление энергетикаға барып сұрағанмын, біздің канализация мен су схемасын беріңіздерші деп. Сөйтіп сол схеманы берді, қарасам, біздің көшелер түспеген. Бізге су, канализация тартылмайтын болып қалған. Сұрақ қойсам, ұмытылып кеткен. Наурызбай ауданының әкімшілігі құрамыстың границасын білмейді екен. Қарғалы өзенінің қайта жаңғырту кезінде жөндеу жұмыстары жүргендіктен жарық жиі сөнген. Бұл жергілікті билік өкілдерінің бізге берген жауабы. Енді атқамінерлер көше бойын тазалау үшін көктем, күз бен қыста арнайы техника жібереміз деп отыр. Бүгінгі таңда қазір бізде Наурызбай аудан және энергетика коммуналдық шаруашылық басқармасымен бірге су және кәріз жұмыстары жүргізу жаңадан қосылған ықшам аудандар бойынша өткізілгеннен кейін енді архитектормен келісе отырып кеңейту жұмыстарын қарастырамыз тағы да қосымша. Нақты қашан екенін білесіз? Оны енді бүгінгі таңда белгісіз болып тұр. Тар жол тайғақ кешуден құрамыстықтардың әзірге құтылатын түрі жоқ. Әкімдіктің бір өкілі келіп мәселенің мән жайын түсіндіруге де тырыспапты. Міне айтқан мыңды естір құлақ таппаған тұрғындарды толғандыратын да осы. Мирас Мұқаш, Ержан Жаңбырбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Ал Павлодар облысында қар құрсауында қалған ауылдардың жолдары ашылып жатыр. 4 күн ұдайы соққан боран кезінде бірнеше елді мекендерде орталықпен байланыс үзіліп қалған болатын. Тұрғындардың азық-түлік қоры таусылып, төрт түлікте жемшөптен тарыға бастады. Тіпті есік терезесі бітеліп, құтқарушылар жеткенше үйінен шыға алмай қалғандар да бар. Ауылдағы ахуалды тілшіміз Болат Аманбаев өз көзімен көріп келді. Белгілі ғалым Жұмабай Шоманов Алматыдан Павлодарға 1,5 сағатта ұшып келді. Ал туған жері Баймолдин ауылына бірнеше күннен бері жете алмай келеді. Облыс орталығымен екі ара небар 80 шақырым. Жолдың бәрі жабылып қалған. Содан мен Құдайға тапсырып бүгін шықтық, трактор да жүре алмайды. Соны екі күн болды сутка тазалап, әйтеуір кім білсін, кететін шығармыз әлі бір.
қардың қалыңдығы кей жерлерде 3 метрге дейін жетеді. Мамандардың айтуынша, бұндай жағдай соңғы рет 2008 жылы болған. Бұл ауыл аралық емес, облыстық деңгейдегі тас жол. Осы жерде 5 шақырым аумақты міне осылай қар басып жатыр. Бұл жерге жай техника келе алмайды. Міне арнайы техниканың өзі батып тұр. Не ары жүре алмайды, не бері жүре алмайды. Төтенше жағдай қызметі қазір осы бағытқа күш салып жатыр. Себебі бұл жақта Павлодар, Шарбақты, Лебяжі ауданына қарасты ауылдар бар. На сегодняшний день у нас один остался проблемный участок. Бүгінгі күні Шахат, Восточный, Шалдай бағытындағы осы участке жабық жатыр. Бұл тас жолдың бойында 4 елді мекен бар. Соларға тез арада көмектесуіміз керек. Ауылдағы жағдай шынымен де күрделі. Восточный ауылының тұрғындары құтқарушылардың келгенін көріп қатты қуанды. Дүкенде товар жоқ. Ашық қалуға сәл қалдық. Енді күмінде ашық қалып жүрдік. Жазатайым жағдай бола қалса, мына малдар далаға шыға алмай қырылады. Себебі есік терезе бітеліп жатыр. Қардан қораның қабырғасы түгіл төбесі көрінбейді. Қораға кіру үшін есікпен емес тесікпен кіріп жатырмыз енді. Мал тыныстай алмай жатыр, тыныстау үшін кеше ана ар жақ бер жағында төбесін тесік. Үлкен үңгірлер жасап қойдық. Алдағы демалыс күндері қарлығаш жаңбыр болуы мүмкін деген болжам бар. Онда тебінде жүрген жылқыға қиын болады. Қар астында қалған шөпті қолдағы малға жеткізіп берудің өзі қиын дейді ауыл тұрғындары. Болат Аманбаев, Виталий Галотин, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Павлодардан. Жаз кезіндік, жаздан бастап елдегі ескі көліктер жоғары сапалы отандық жанармаймен жүретін болады. Бұл көлік қозғалтқышының тез істен шықпауына да сеп болар еді. Оңғар Алпысбайұлы экономика жаңалықтарында жалғастырады. Кеш жарық, Оңғар. Кеш жарық. Шымкент қаласындағы мұнай өңдеу зауытындағы жөндеу жұмысы жазда аяқталады деп жоспарланып отыр. Енді толығырақ тоқталайын. Маусым айынан бастап Шымкент мұнай өңдеу зауыты К4, К5 стандарттарына сай келетін жоғары сұрыпты бензин шығара бастайды. Қазір арнайы қондырғылардың құрылысы аяқталуға жақын, жұмыстар 95% орындалған. 149 жабдықтың 147-сі қойылды, оның 142 данасы жөндеуден өтті. Зауыт жұмысына толық көшкеннен кейін импорт көлемін қысқартуға үлес қосып қана қоймай, ішкі нарыққа сапалы бензин де шығаратын болады. 1 наурыздан бастап ескі нұсқадағы 1000 теңгеліктер айналымнан шығарылады. Яғни 2006 жылғы үлгіде. Егер мынадай 1000 теңгеліктеріңіз болса, онда айдың соңына дейін оны жаңасына ауыстырып үлгеріңіздер. Ал мынау жаңа үлгідегі 1000 теңгелік. Дегенмен 1 наурызға дейін ескі опера барлық төлемдер мен операцияларға шектеусіз пайдаланылады. Егер қолдарыңызда ескі ақша қалып қойса, бір жылдың ішінде елдегі кез келген екінші деңгейлі банкте айырбастап алуға болады. Және 2021 жылдың 28 ақпанына дейін ұлттық банктің барлық филиалдарында ақшаны жаңасына ауыстырып береді. Қазақстанда интернет сауда жылдам дамуда. 2015 жылы ғаламтор арқылы 16 миллионға жуық тауар сатылған. Ал былтыр ол 2 есеге өсіп 33 миллионға дейін жетті. Сатылған тауарлардың құны 307 миллиард теңге. Бұл да бір жыл бұрынғы көрсеткіштен 3.4 есеге көп. Жалпы былтыр қазақстандықтар 105 миллион келісімді қолма-қол емес онлайн төлеген, өсім 44%. Жапония үкіметі қызметкерлеріне белгіленген сағаттан артық жұмыс істейтін компаниялармен күрес жүргізе бастады. Ол үшін бүгін сияқылы жұма бағдарламасы іске қосылды. Осыған сәйкес, әр айдың соңғы жұмасында қызметкерлерін сағат 3-ке дейін үйлеріне жіберген фирмаларға мыңдаған ен ақша төленеді. Министрлер кабинетінің ойынша мұндай науқанның нәтижесінде тұрғындардың бос уақыты көбейеді, халық саны өседі, еңбек өнімділігі артады. Статистикаға қарағанда жапондықтардың 4-тен 1 айына 80 сағаттан артық жұмыс істейді. Ал 2015 жылы Мацури есімді әйел бір айда 105 сағат еңбектенгендіктен депрессияға ұшырап, өзіне өзі қол жұмсаған. Дәл осы қайғылы оқиғадан кейін Жапонияда артық еңбек мәдениетіне қарсы өзгеріп келеді. Бүгінгі экономика жаңалықтары осындай болды. Қазір жалғасады. Эфирде жүздескенше. Енді алдағы ақпараттарға шолу жасап шығайық. Ерте қартайса да ерік жігер жасымаған Ернар Астанада 4 жасар бала түсініксіз дертке шалдыққан. Подъезд купили все. На стол накроет. Торт приготовит. Торт приготовит. Все сделает. Желмая жетектеген жиған кез. Қазақстан. Шетелдік мейман Қазақтың кең даласын 8 ай бойы араламақ. Жеңіс көпті кетпейді.
Азия ойындарында спортшыларымыз қоржынға тағы 2 медаль салды. Әлем жаңалықтарынан азген, ақш өзінің ядролық арсеналын кеңейтпек. Дональд Трамптың пікірінше, Америка бұл тұрғыда да бірінші орында болуы тиіс. Ақш президенті 2010 жылы Мәскеу мен Вашингтон қол қойған стратегиялық қаруды шектеу туралы келісімді бір жақты деп тапты. Ақ үйдің жаңа қожайыны неліктен атомдық үстемдікке ұмтылып отыр? Бұл сауалға Арыстан Рысбек жауап іздеді. Құрама Штаттар ядролық арсенал жағынан артта қалып барады. Сондықтан Америка бұл салада көш басына қайта оралуы керек. Президент Дональд Трамп Рейтер агенттігіне берген аудио сұхбатында осы мәселені билікке келгелі алғаш рет көтерді. Тамаша болар еді. Арман ғой бұл. Егер бірде бір елде атом қаруы болмаса, бірақ амалғанша оны иеленгісі келетін елдер бар. Сондықтан біз бұл салада бірінші болуымыз керек. Вашингтондағы қаруды бақылау жөніндегі мемлекеттік емес қоғамдастықтың мәліметінше, қазір ақшыда 7100, ресейде 7300 ядролық оқтұмсық бар. Стратегиялық шабуылдаушы қару жарақты шектеу жөніндегі үшінші келісім бойынша 2018 жылдың ақпанына дейін Ресей мен Құрама Штаттар атомдық бомба санын 1550-ге дейін, ал сол зарядтарды тасымалдайтын баллистикалық зымырандар мен бомбалаушы ұшақтар санын 700-ге дейін қысқартуы тиіс. Ал Нью-Йорк Таймс газетіне сенсек, Ресей өз жерінде орта қашықтыққа арналған жаңа ракета сынаған. Ақ үй басшысы Путинмен кездесе ме кездеспей ме оны өзі де білмейді. Бірақ жүздесе қалса ол жаппай қырып жоятын арсенал тақырыбын қозғауға да дайын. Мен үшін бұл үлкен мәселе. Қашан кездесетінімізді білмеймін. Егер жүздесетін болсақ, бұл проблеманы оның алдына қоямын. Алайда Кремльдің баспасөз хатшысы Дмитрий Песковтың мәлімдеуінше, Ресейде жаңа баллистикалық зымыран ұшырды деп ешкім ресми түрде айыптаған жоқ. Және де Мәскеу Вашингтонмен арадағы стратегиялық қару жөніндегі келісімді орындап келеді. Арсен Нұрсбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Ақш тек қорғанысын мықтап қоймайды, экономикасымен қоса экологиясына да аса мән беретін ел. Сондықтан да олар Экспо 2017 халықаралық көрмесінде назарда ұстап отыр. Бүгін Астана Экспо 2017 ұлттық компаниясының басқарма басшысы Ахметжан Есімов Ақштың Қазақстандағы төтенше және өкілетті елшісі Джордж Кролл арнайы құжатқа қол қойды. Елшінің айтуынша, Ақш президентінің ауысуы олардың көрмеге қатысу туралы шешім қабылдау процесін ұзаққа созып жіберген. Енді Америка өз павильонын қабылдап алып, көрмеге дайындалады. Басты экспонаттар болашақ энергиясын өндірудегі адамзат мүмкіндіктеріне арналмақ. Бұған ұйымдастырушылар да қызығушылықпен қарап отыр. Америка Құрама Штаттары дүниежүзіндегі ең үлкен экономикасы бар. Сонымен қатар баламалы энергетика жағынан да дүниежүзіндегі ең алда келе жатқан мемлекеттердің бірі. Қай жағынан алмасақ та Американың біздің көрмеге қатысуы ол өте маңызды. Қазақстан президентінің халыққа арналған биылғы жолдауы мен Ресей жаратылыстану ғылымдар академиясының ғалымдары да танысты. Осы академияның вице-президенті, экономика ғылымдарының докторы Анатолий Спицынның айтуынша, бұл маңызды құжатта халықаралық және ішкі мәселелерді шешудің жолдары сауатты жазылған. Бастысы, президент жолдауы қысқа мерзімдегі міндеттерді шешіп қана қоймай, Қазақстанның келешекте де тұрақты дамуына негіз болады. Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың биылғы жолдауы жан жақты дайындалған кешенді құжат. Жолдауда президент үшінші жаңғырту процесін іске асыру үшін 5 негізгі басымдықты белгілеп берді. Мәселен, соның біріне тоқталар болсақ, экономиканы жеделдетілген технологиялық жаңғырту жоспарланып отыр. Бұл өте маңызды міндет, себебі Қазақстан жаңа озық өндірістер ашып, цифрлы экономикаға көшеді. Сонымен қатар, индустриялық инновациялық даму бағдарламасы да келешекте жалғасып, көлік, ауыл шаруашылығы және құрылыс саласы да назардан тыс қалмайды. Сондықтан, жолдауда көрсетілген міндеттер іске асса, елдің экономикасы одан ары дамып, халықтың әл-ауқаты артады деп ойлаймын. Тұңғыш президент қоры өңірлер ішінен Қарағанды облысымен бірінші болып ынтымақтастық жөніндегі құжат бекітті. Облыс әкімі Нұрмұхамед Әбдібеков пен Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті қорының атқарушы директоры Қанат Жұмабаев екі жақты меморандумға қол қойды. Өңірде ондаған жоғары оқу орындары, 500-ден аса мектеп пен 70-ден астам колледж бар. Меморандумның мақсаты жастар бағдарламаларын іске асыру және қолдау, ғылыми-техникалық, мәдени, гуманитарлық салаларда ынтымақтастықты дамыту. Осы орайда мен кәсіпқоймын жобасы аясында Қазақстан Республикасы тұңғыш президентінің қоры Қарағандының дарынды балаларға арналған мамандандырылған музыка мектеп-интернатына демеушілік көмек көрсетті. Жас музыканттарға 3 миллион теңгенің аспаптары тарту етілді. Биыл тұңғыш президент қоры 80-нен аса жобаны жоспарлап отыр. Ал 2016 жылы 73 жоба іске асырылды. Оның ішінде 42-сі жастарды қолдауға бағытталған. У нас
Біздің елімізде талантты да талапты жастар көп. Оларға уақытылы қолдау көрсетіп, ынталандыру керек. Әлемдегі Twitter, Google сияқты атақты компанияларда қызмет істеп жүрген қазақ жастары бар. Демек, біздің жастардың қолынан барлығы келеді. Осындай таланттарды ел арасынан тауып, ғылымға қызықтыра түсуіміз қажет. Сандық технологияны кеңінен қолданатын мемлекетке айналу үшін жастарға инвестиция құю қайтарымы ең көп қадам. Осы мақсатта өңірлермен қарым-қатынасты дамытуға бар күш-жігерімізді салудамыз. Ал Қазақстан қайырымдылық жасау индексі бойынша 140 елдің ішінде 54-ші орында тұр. Бүгін тұңғыш рет өткен корпоративті қайырымдылық форумда осы ақпарат жария болды. Ал бейтаныс адамға көмектесу индексі бойынша 115-ші орынды иеленіп отыр. Қазақ қоғамының қайырымдылық жасауға құлшынысы неге аз? Әлде тұрғындар қайырымдылыққа кеткен қаржы басқа жолға жұмсалады деп қауіптене ме? Ғабит Бөкенбай форумға қатысты. 10 шақты жыл бұрын қайырымдылық тек ірі бизнесмендердің ғана ісі секілді елестейтін. Қазір адам да, заман да басқа. Шаңырақ опырылып ортасына түскен шахандықтарға қазақ қоғамының қоғадай жапырылып қол ұшын беруі бұған дәлел. Елімізде 2500 ірі кәсіпорын бар. Осы кәсіпорындар қайырымдылыққа бөлінетін қаражаттың қомақты бөлігін береді. 2010-2015 жылдары Самұрық-Қазына қоры 70 миллиард теңгеге қайырымдылық жасаған. Самұрық-Қазына Траст деген компания құрдық. Соның аясында біздің жаңағы қайырымдылықпен қазір 201 жылдың ішінде, 2016 жылында 200 мың адам қамтылды. Соған жаңағы мұқтаж адамдар қайырымдылықтың жалпы көлемі 15 миллиардқа түсті. Енді жиналған қаржы Самұрық-Қазына Траст жобасы арқылы үкіметтік емес ұйымдарға үлестіріледі. Біздің елде ондай ұйымдардың саны 5 мыңға тақау. Жаңа қор құрудағы мақсат орта жолда кейіп кететін, іліп кететін сұғанақ қолдардан қорғау. Ақша ұрлап сотталыпты деген жаңалық көбейіп кетті. Осы ақшаны балалардың дамуына жұмсауға болар еді. Ақша ұрлайтын адамдар әрдайым жетімдердің, мұқтаждардың қаржысына қол салатынын ойласа жақсы еді. Ал заң университеті қайырымдылықты қаржымен емес біліммен береді. Жыл сайын осы бағытқа 80 миллион теңге жұмсайды. Тұрмысы төмен түлектерге грант беру мұнда жазылмаған заң. Ауру балаларға көмек берді деген мысалды жиі естейміз. Ал біздің мақсат оқығысы келетін, бірақ та жағдайы жоқ жандарға тегін білім алуына көмек беру. Қайырымдылық тек ірі кәсіп иелерінің ісі деу әбестік. Мысалы, атақты боксшы Мэнни Пакьяоның туған ауылында мың отбасына арнап үй салып беру жарқын мысал. Филиппин спортшысының бұл қадамы талай қалталы азаматқа ой салса игі. Ғабит Бөкенбай, Қуаныш Әбуов, Қазақстан ұлттық арнасы. Астанада 4 жасар ерекше бала бар. Есімі Ернар. Ол ешкімге ұқсамайды, сырт келбеті де, ой өрісі де бөлек. Ерекше деп екпін түсіргеніміз Ернар ерте қартайып келеді. Сусымалы тері синдром деген диагноз қойылған. Бірақ балғын да, оның ата-анасы да қиынның қиюын тауып өмірден тек қуаныш, шаттық іздеуге талпынады. Ерте қартайып емес, ерте есейіп келе жатқан бала батырмен тілшіміз тілдесті. 1, 2, 3, 4. Ернар ағылшын тілін үйреніп жүр. Қазақ және орыс тілдерінде еркін сөйлейді. 4 жаста ғана болса да ойы ұшқыр, алғыр. Анасы оған энциклопедиялар жиі оқып береді екен. Баланың ынтасы зор. Ернар ержеткенде ғалым болғысы келеді. Ондағы мақсаты ақылды робот ойлап табу. Өзі ашық әрі көпшіл, бірақ денсаулығына байланысты сыртта сирек серуендейді. Әңгімені де, әзілді де жақсы айтады. Мәселен, жақында құрбысына қалай барғанын баяндап берді. Өкінішке қарай, Ернардың денсаулығы әлсіз. Дәрігерлер бір емес 6 ауыр диагноз қойған. Соған қарамастан өзі де, ата-анасы да күресіп келеді. Ернардың қартаюын тежеп, басқа ауруларға тосқауыл қоятын, яғни иммунитетін көтеретін дәрі бар. Гаманорм препараты. Ернар ол дәріні өмір бойы қолдануы керек. Бірақ бағасы 74 мың теңге. Бір құтысы бір аптаға жетеді. Ал бұл отбасының онда ем-домды тұрақталып тұруға қалтасы көтермейді. Мен үшін ең бастысы Ернардың жаңағы көрінісі емес, мен үшін ең бастысы оның денсаулығы. Осы денсаулығы жақсарып кетсе екен деймін, басқа балалар сияқты жүгіріп, ойнап, күліп жүрсе екен деймін.
жаңағы пластикалық операция жайлы көп сұрайды бізден. Ол жайлы мен қазір ойламаймын, мүлдем ойламаймын, себебі кішкентай. Ернар үнемі таза жерде жүруі керек. Адамдардан оқшау болғаны да шарт. Ауру тез жұғады. Ал жас отбасы пәтердің бір бөлмесін ғана жалдап отыр. Одан әрге мүмкіндік жоқ. Тұрғын үй кезегі бойынша үйлі болудың ауылы алыс. Сол себепті қандай да бір көмек берем десеңіз, олар қарсылық танытпайды. Қорыт айтқанда, Ернар егде емес, ерекше бала. Тек сол еректі елейік, демейік. Тәні қартайған баланың жанын қартайтып алмайық. Азамат Нұғманов, Азамат Кәкенов, Қазақстан ұлттық арнасы. Желмая жетектеген жиған кез. Бұлай десек, бірден еске түсетіні Асан Қайғы бабамыз, бірақ ол түйені мініп жүрген болатын. Ал біздің кейіпкеріміз түйені жетектеп, Қазақстанда жаяу аралап жүр. Швециялық Кристиан Бодегрен саяхатшы еліміздің тарихы, салт-дәстүрі, табиғаты қызықтырған. Қазір Сыр өңіріне жеткен жиған кезбен Ақерке Берікбек қызы кездесті. Салам, Қазақстан! Кристианның бұл бірінші саяхаты емес, бұған дейін Оңтүстік Америка мен Африканы шарлады. Өзінің айтуы бойынша ол экспедиция жүргізеді. Ал Қазақстанның табиғаты, флорасы мен фаунасы оны қатты қызықтырады. Негізгі мақсаты Каспий теңізіне жету. Кристиан жалғыз емес, оның қасында Гулиат атты түйесі бар. Және бір қызығы, ол түйеге ол өзі мінбейді, тек қана осылайша жетектеп жүреді екен. Ал сонша шақырымды осылайша жаяу жүру оңай емес. Біз де біраз жерге дейін ілесіп көрдік. Қатты шаршап қалдық. Алматы, Тараз, оңтүстік Қазақстаннан өтіп, Сыр жеріне жеткен Христианға жол жөнекей тек қайырымды жандар кездесіпті. Жалпы қазақ халқы өте қонақжай екен дейді. Әйтпесе қалың қарда, аязды, желді күндер алға жылжу қиын болған. Алматыдан Каспийге дейінгі жол 8 айға жоспарланған. Тамыз айында діттеген жерге жетуі керек. Сондықтан жиһангез үшін әрбір минут құнды. Мені Қазақстанның тарихы тәнті етті. Өте бай тарихы бар. Ал Астананы қазір бүкіл әлем білет. Биыл сіздерде экспо көрмесі өтеді. Мені бұл тақырып қатты қызықтырды. Жасыл экономикаға бет бұрысты мен де қолдаймын. Сондықтан халықаралық шараға өз үлесімді қоссам деп мақсат еттім. Маңғыстауға жеткен соң Кристиан түйесін сатады, содан соң Елордаға барып экспоны тамашалайды. Бастысы, Қазақстан туралы жинаған мәліметті негізінде дайындаған бейнероликті туристер назарына ұсынады. Қызылордадан Ақерке Берікбекқызы, Нұрбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Түйені жетектеп мінбегені қызық екен. Ары қарай енді спорт жаңалықтарын тыңдайық. Рустам Байдәулет. Кеш жарық, Жапонияның Саппоро қаласында өтіп жатқан 8-ші қысқы Азия ойындарында бүгін фристайлдың могул бәсекесінде 2 медаль жиынтығы сарапқа салынып, қазақстандық спортшылар бір алтын, бір қола жүлдені құрама қоржынына салды. Толығырақ тілші материалында. Шешуші бәсекеде Юлия жерлікті спортшымен бас жүлдені сарапқа салды. Бұл жерде төрешілердің де бүйрегі Жапон спортшысына бұратындығы белгілі. Сондықтан да Галышева барын салмаса, бас жүлде қолдан сусып кететіндігін жете түсінді. Финалда акробатикалық элементтерді сауатты орындаған ол 15-10 нәтижесімен алтыннан алқа тағынды. Бұл өтен жылы. Жеңіске жету оңай болған жоқ. Өйткені қарсыластарымыздың барлығы мықты. Және де біз олармен әлем кубогы кезеңдерінде кездесіп жүреміз. Сондықтан да бір-бірімізді жақсы білеміз. Дегенмен де бүгін менің шеберлігім басым болды. Ал ерлер арасындағы сынға үш жігітімізді күлеп қосқамыз, алайда төрешілердің бүйрегі бізге бұрмағандықтан тек бір ғана жүлде берді. Дегенмен де қарсыластарда оңай шағылар шаңғақ емес. Іріктеу кезеңінде Павел Калмаков болса, ұпай айырмашылығымен Жапон спортшысына жол берсе, қос Дмитрий, Рейхард пен Бармашов қатар бақсынап, келесі кезеңге Рейхард шықты. Ал жартылай финалда Дмитрий Рейхард Жапон спортшысымен ақтықсын жолдамасын сарапқа салды. Бұл жерде тағы да төрешілер іске араласып, бір ғана ұпай басымдылығымен Жапон жігітін финалға шығарып жіберді. Ал үшінші орын үшін болған сында Дмитрий Рейхард оңтүстік кореялық азулы қарсыласын 14-11 есебімен ұтып, қола жүлдеге қол созды. Я боролся, конечно, за золото. Мен әрине алтын үшін барымды салдым. Алайда жергілікті спортшылар өте мықты екендігі белгілі. Және де олардың жақсы өнер көрсетуіне барлығы да көмектеседі. Қолаға да оңай қол сөзім деп айта алмаймын. Енді ойындардың алауы сөнетін күні, яғни 26-шы ақпанда фристайл шеберлері жекелей могулда бақ сынайды. Телжан Күдеров және Индира Бектенова, Саппоро, Жапониядан. Астаналық Барыс құрлықтық хоккей лигасының плей-офф сериясындағы екінші ойын аяқтап, қарсылас Трактор ұжымына жол берді. Челябинск қаласында өткен кездесудің бірінші кезеңінде есеп ашылмады, ал екінші кезеңде жергілікті команда екі шайба соғып алға шықса, Барыс тек бір голмен жауап қата білді. Ал соңғы бөлімде Трактор командасы тағы үш шайба соғып, 5-1 есебімен жеңіске жетті. Осылайша плей-офф сериясындағы кездесу теңесіп, есеп 1-1 болды. Енді Барыс келесі кездесуін Барыс арена айдынында Трактор ұжымына қарсы өткізеді.
Ал Малайзияда велоспорттан Тура Флангави көпкүндігінің екінші кезеңі өз мәресіне жетті. Аталған сайысты еліміздің атынан Вино Астана Моторс командасы қатысып, өнер көрсетуде. Ең ұзақ саналатын екінші кезеңде шабандоздар 208 шақырымды бағындырды. Сайыста қазақстандық шабандоз Евгений Гидич мәре сызығын екінші болып кесіп, жерлестеріміз арасынан үздік нәтижеге қол жеткізді. Ал жарыстың алғаш күнінде Гидич 8-ші орынға ие болған. Айта кетейін, биыл 22-ші рет ұйымдастырылып жатқан Малайзия турына 20 команда қатысуда. Спорт жаңалықтарының бүгінгі реті осындай. Сау болыңыздар. Назар салғандарыңызға көп рахмет. Амандықта жүздесейік. Жақсылықта жолығайық.